жатқан кедей халықтар жасап жатыр, өз біздің жағдайымызды. Өкімет не беріп жатыр, ауызша айтып кетті Тоқаев. Рас, керек болса бізге Тоқаев Қытайдың бүкіл азаматын шығарып тастасын, бізге керек жоқ, өзіміздің байлық өзімізге жетеді. Не керек бар бізге өзіміздің халықтың өздері, кедей халықты өздеріне өздері көмек жасап жатқан, Тоқаевтың қолынан келіп жатқан ештеңке жоқ. Бізге керек жоқ онда, президент негізі. Халықты шулатып қойғанша, неғып халықтың жағдайын істемейді ол Тоқаев. Ақша керек жоқ, бәрі қолдап жатыр. Мен болғанда шайлықпен ұрпасын жаратаймын Тоқаевтың. Керек жоқ. Керек жоқ, 21 мың теңге берді деп маған. Еркімен сайламағаннан кейін осында халықтың. Ризашылығымен болу керек еді негізі Тоқаевтар ғой. Тоқаев ешқандай халықтың ризашылығымен осындай болып жатыр. Осындай жағдайға түсіп жатырмыз бәріміз де. Керек жоқ ондай Тоқаев бізге әшейін. Жалпы биліктің өкілдері, әкімдіктер қалай көмектесіп жатыр? Ешкім ешқандай ешкімге көмектесіп жатқан жоқ. Ешкім ештеңе айтпасын, өтірік. Ешкім көмектесіп жатқан жоқ. Не көмектесіп жатыр? Аяда жатыр, изношный, трусы жатыр. Қыстыр етік жатыр. Өкімет не қарап отыр? Халыққа рахмет әкеп беріп жатқан соны. Мен халыққа нем жоқ. Өкімет не қарап отыр сонда? Біз сонда арасында адамдар не сонда? Бешпа не сонда? Қыстық етік киетін, қыстық жаман киім. Апарып берсін сонда. Қалған жоқпыз біз ондайға. Өкіметтің әкімдерінің киімдеріне апарып берсін. Бала шағасы киіп алсын. Ойлап беріңіз. Осы өкіметтің кінәсі. Жаман ескі қыстық киім жатыр. Қазір әр жерде қайта рахмет шығып кетті халықтарына. Халыққа рахмет, мыңда бір рахмет. Өкімет не істеп жатыр? Тамағын беріп қазір міне. Жатып адамның бәрі не үйі жоқ, не күйі жоқ. Яна, етіп берді, өкімет не қарап отыр сонда? Қазақстанның несі жетеді ғой, бәріне жетеді халқына. Ешкімнің бәрі жағдайы себебі жетеді. Осы бір емес қанша рет? Аты жөнім Төлебаева Динара, айт соттаса соттап жүрді, өлтірсе өлтіріңіз. Арыстың тұрғынымыз, бәріміз арыстың тұрғынымыз. Кеше өлмеген неден осы өлтірсе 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 көргенде ағыларын ары қарай кіргізбеді, түнде жарылыс болып, екі адам тағы қайтыс болды деді жөрдін. Үстімізден снарядтар түсіп жатты, машинамен келе жатқанда алдымызға түсіп жатты. Бір адам жағада отыр, үсті басы қан қан, тамақ ойылып кеткен, қанап отыр, қансырап отыр. Машиналар біреу бензин таусылып жолда тұр, жолдың шетіне шығып кеткен. Ондайды өмірімізде көрмеген, соғыс болды кәдімгідей. Дабыл болған жоқ, бірден снаряд жарылып кетті. Не істерімізді білмейді, құжатта бәрі үйде қалып кетті. Үйіміздің бәрі жарылды ғой, айнала соғыс сияқты снаряд болып жатты. Ешқандай дабыл көмек келген жоқ. Әрқайсымыз өзіміздің мүмкіндігімізше қаштық. Ешқандай таксиді алған жоқ, жалаң аяқ балаларды кез келген машинаға салып жіберді. Зор арен құтылды. Ешқандай көмек көрсетілген жоқ мемлекет тарапынан. Ешқандай гуманитарлық көмек, халықты эвакуация салып, машинаға артқан жоқ, жалаң аяқ қаштық біз шағыр деген елді мекенге қарай. Ешқандай көмек болған жоқ. Енді үйіміздің бәрі тас талқан болып жатыр. Қаншама адам қаза тауып, қаншама адам жарылып жатыр. Кесе білмейді. Мысалы бұл төрт азанғы жеті жарымда болған нәрсе екен. Тревога сағат уже екі дүнгінде сөнген барып берілді. Снарядтар ұшты, снаряд жарылып үйімізге түсті ғой. Иә, сөнген барып берілді. Ешқандай адамды халықты есептен жоқ ешқандай. Халық үрейден бәрін ұмыттық, тек бала шағаны ғана алып қаштық. Эвакуация сағат бесте барды. Далада қалып кетеміз ба үйіміз? Эвакуация сағат бесте барды. Арысқа бардыңыз да демейтпесін. Жақсы, жақсыға жорайық, жақсыға. Жақсыға жорыңыздар, жақсыға жорыңыздар. Бәрі өз күшімен қақшы Шымкентке Тоқаев кеше келді да, барлық қолшапақтар, еш қолшапақтайды оған. Ал эвакуация арысқа сағат бесте барды кешкі. Дұрыс па? Халықтың барлығы көшіп біткен Шымкентке. Дұрыс па? Тоқаев кеше халық қосылған оған. Көрсетпесеңіз де білмейміз. Тоқаев қосылған адамда халық алдап кетіп жатыр Тоқаев. Ондай өтірік сөз. Қалай қайтыс болған білесіздер ме? Айтып отырмын ғой, елді мекенде, ШПЗ елді мекенде мешіттің алдында қайтыс болған. Ол ШПЗ елді мекені Арыстан қанша жер? Шақырым, Арыстың орталығы ғой енді, иә, Арыстың орталығы. Жарылыс болған кезде сол кезде оқиған ғой шамалы. Иә, осы елде сөйтіп отырған ғой, ол машина күтіп отырған. Семьясы Шардара қарай кетіп қалғанда симай қалып кеткен. Сол отырған жерінен түскен ғой, басына снаряд түскен дейді. Адасып қалған. Панабек, Есмағамбет Панабек 64-ші жылғы. Оны білмедім мен енді, осы жерлегілер онша не аламын. Осындай жарылыстан кейін қазір қайтыс болған кісі ме? Екеуін бірге қоямыз деді. Ол да бір зардап шеккен или бірі давлениемен құлады ма білмедім, ол жағын білмедім, бір апа бар деді. Сол екеуін бірге жерлейтін болып, жаңа Нұр Отан не партиясы бәрі ұйымдасып жерлейтін болып жатырмыз енді. Алдағы өміріміз не болады біздің астықтардың? Қалай біз арысқа баруға қазір қорқамыз біз? Жүрегіміз ауырып тұр, көзімізді ашсақ кешегі жойқын
соғыс, кәдімгі ұлы отан соғысы тұра көзіміздің алдына келеді. Қалай өмір сүреміз ертең біз ояқта? Қалай тыныш ұйықтаймыз біз ояқта? Келешегіміз қалай болады? Бүкіл халықтың арсықтарының бәрін қазір кредиттері бар бастарында. Қалай өмір сүреміз біз ары қарай? Жұмысымыз қалай болады? Үйіміз қалай болады біздің? Ойлансам білмеймін, айта алмаймын.